Әулие-Атаның киелі жерлері атты бұл жоба Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен қолға алынған болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы және цифрлық Қазақстан жобаларын жүзеге асыруға бағытталған. Жобаның мақсаты Жамбыл облысы бойынша Қазақстанның киелі жерлерінің тізіміне енген жалпы ұлттық және өңірлік деңгейдегі тарихи мәдени нысандарды қорғау, пайдалану және көпшілікке насихаттау мақсатында виртуалды картасын дайындап қолданысқа енгізуді көздейді. Жобаны жүзеге асыру барысында қасиетті нысандарға байланысты деректерді толтыру үшін белгіленген нысандар бойынша далалық зерттеулер ұйымдастырылып, топографиялық, архитектуралық ерекшеліктері жайлы мәліметтер жинақталып, өлшемдер алынды. Облыс көлемінде орналасқан тарихи мәдени нысандарды картографиялауға мүмкіндік беретін деректер қоры жинақталды. Қол жеткен деректерді камералдық өңдеу және цифрлық форматқа көшіру жұмыстары атқарылды. Заманауи техникалық құралдардың көмегімен ескерткіштің 3D форматтағы модельдері құрылып және онлайн жүйеде орналастырылды. Бейнероликтер түсіріліп, әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдары арқылы көпшілік назарына ұсынылды. Жобаның нәтижесінде Әулие-Атаның қасиетті жерлер атты ғылыми танымдық басылым дайындалып, жарыққа шықты. Облыс аумағындағы қасиетті нысандардың орналасқан жері мен кескінді суреттері бейнеленген иллюстрациялы картасы жасалды. Қасиетті Тарас доменімен арнайы сайт жобасы жасалып іске қосылды. Әулие-Ата өңірінің қасиетті саналатын 33 нысанды қамтитын ескерткіштердің электронды картасы жасалды. Жоба өнімдері онлайн жүйеде көпшілікке қолжетімді ақпараттық анықтамалыққа айналатын болады.